ұлы абайды заңғар жазушы мұхтар әуезовті алаш қайраткерлерін зерттеуші тұрсын жұртпай жетпіс жаста мерейлі дата қарсаңда ел ортада елдік ұстанып және тәуелсіздік нысанасы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті шараға қатысқан мемлекеттік хатшы қырымбек көшербаев тұрсын жұртбайдың жазушылық шығармашылық жолына тоқталып оның ғалым ретінде атқарған ауқымды жұмысын атап өтті мемлекеттік хатшы ғалымның екі томдық дулыға тарихи танымдық кітабының берер тағылымы мол екенін бейуақ бесігіңді түзе талқы мұхтар омарханович Ауезов құнанбай сүре сөз еңбектерінің ғылыми құндылығы аса жоғары деп баға берді ал ұраным ала шапты үш томдық зерделі зерттеунің шығута ә, шығу рухани дүниемізге үлкен серпіліс әкелді конференцияға мемлекет және қоғам қайраткерлері қатысты тұрсын ағамыздың шығармашылығы жан жақты әсіресе мен тікелей өзімізге қатысты қылып айтатын болсам бұл абайтанудағы мұхтартанудағы жалпы шәкәрім танудағы бұл кісінің еңбегі жан теңіз